Алматы жастары ипотекасына қатысып жатқандар, иә, уже 2019 жылы аренда алып үй алған кісілерге уже жеке кабинеттеріне направление, жолдама келіп жатыр, иә. Енді сіздермен бөлісетін бір лайфхак бар, ол 100% жұмыс жасайды және сіздерге арзанға түседі. Ол қандай лайфхак? 2025 жылы сіздер 20 миллион теңге максимум кредит ала аласыздар Алматы жастарына, иә. Пенсионкаңыз нормально болса, жетсе, ешқандай кредитіңіз, басқа да проблемаларыңыз болмаса, отпускіге шықпаған болсаңыз деген сияқты, ай сайын жеткілікті мөлшерде пенсионка түсіп тұрған болса, сізге 20 миллион теңге кредит береді, одобрение береді Отбасы банк. Сіз сол 20 миллионға үй аласыз. Енді қараңыз, 20 миллион теңге кредит алсаңыз, сіз Отбасы банк сізге сондай ипотекалық бағдарламаға 20 миллион кредит берген операциясына сіз процент төлейсіз. 20 миллионның 0,1-і, ол 200 мың теңге төлейсіз. Мысалы, ертең сізге направление келеді, сіз ол направлениені алып алып, Отбасы банкке барасыз менеджерге, иә. Менеджер сіздің удостоверениеңізді сұрайды, ИИНіңіз арқылы сіздің пенсионкаңызды, платежеспособность тексереді да, сізге айтады: «Құттықтаймын, сізге 20 миллион кредит шықты», — деп, сіздің қолыңызға екі кредитке одобрение шыққандығы туралы подписпен, печатьпен екі документ береді сізге. Бітті, уже сіз сол қағазды алғаннан кейін сіз уже, получается, кредитті офлайн оформить ететін болып шыға келесіз. Ал егер сізге направление келгеннен кейін сіз Отбасы банкке видеозвонок жасау арқылы, офлайн емес, барып емес, онлайн жасасаңыз, мысалы, платежеспособность онлайн өтіп, одобрение онлайн алсаңыз, сіз оның 0,5, яғни сол проценттің жартысын ғана төлейсіз. Егер сіз 20 миллион кредит алсаңыз, банкке барып офлайн сіз 200 миллион теңге за услугу төлесеңіз, сіз онлайн өтсеңіз, сіз 20 миллион кредиттің тек 0,5 проценті, ол, получается, 100 мың теңге ғана төлейсіз. Оны төлегенде сізге «біздің услугамызды төлеңіз» деп айтпайды. Көп адам содан кейін білмей қалады, иә. «Счетыңызды осынша суммаға толтырыңыз» деп айтады. Ол жерден олар өздерінің услугасын алып қалады, страховка жасайды деген сияқты, иә. Сондықтан да сіздер за услуга банктің проценті негізі көрінбейді. Біріншіден, иә, осындай лайфхак бар. Екіншіден, қазір Отбасы банкте даже 4-5 сағаттап кезекте тұрасыздар. Одан да онлайн звонок арқылы, видеозвонок арқылы лучше, ақшаңызды да, уақытыңызды да экономдаңыздар. Вот лайфхак сіздерге.